алматыдағы дүрбеленге қатысты терроризм актісі бойынша 44 төрт іс қозғалды бұл туралы бүгін алматы трагедиясы бойынша алғашқы мәліметті таратқан бас прокуратура өкілдері мәлімдеді жедел тергеу топтары қазір 494 қылмыстық істі тергеп жатыр олардың ішінде 15 бесі кісі өліміне 34-і жаппай тәртіпсіздікке қатысты қозғалған қылмыстық істер қазір қылмыс жасады деген күдікпен 524 адам уақытша ұстау изоляторларына қамалды соттың санкциясымен 412 адам қамауға алынды қазіргі уақытта тергеу жүріп жатыр